Мына бір әдемі ерекше презентацияны қараңыздар. Осыны жасауыма небәрі 5 минут кетті десем, сенесіздер ма? Олай болса, видеоны соңына дейін қараңыздар, жасалу жолымен бөлісетін боламын. Күнделікті сабақ уақытында семинар өткізетін кезде үнемі слайд жасаудан қиналасыз ба? Бүгін сіздерге ең күшті презентацияны жасап беретін, генерациялап беретін жасанды интеллектпен бөлісемін. Пайдалы ақпаратты алмас бұрын каналға тіркеліп, пікір қалдырып, лайк белгісін басып өтіңіздер. Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер? Сіздермен бірге мен Түгелбаева Дәметкен Ерболатқызы. Каналыма қош келдіңіздер. Қазір сіздерге жасанды интеллект арқылы презентацияны 5 минутта оп-оңай жасаудың жолын көрсететін боламын. Сіздер ол арқылы семинарларға, тренингтерге, күнделікті сабақтарға барлығына дайын презентацияны, дайын көрнекілікті қолдансаңыздар болады. Ол үшін Google-ға ең бірінші Notebook.lm сайтын жазамыз. Кіреміз. Осындай блокнот ашылады. Қазір біз жаңа блокнот дайындайық. Осы жерге қалаған құжатыңызды интернетте немесе ноутбуктан жүктесеңіздер болады. Мен арнамда соңғы Қобыланды Батырды салып жатырмын ғой. Сол Қобыланды Батыр жырына презентация дайындайық, Қазір мен сілтемесін алып алайын, толық нұсқасының. Міне, көшіріп алайын. Осы жерге мен сол сілтемені қоям. Міне жүктеліп жатыр. Сол сілтемеде не туралы жазылғандығын қазір маған шығарып береді мына жерге. Міне, Қобыланды Батыр туралы. Енді мен мынадай промпт жүктеймін. Осы Қобыланды Батыр жырына сәйкес маған презентация жаса. Міне, көріп тұрсыздар ма? Мына жерде презентация генерацияға кетті. Дайын болғанын күтеміз. Осы жерге түсіндіріп кетейін. Мына жерге добавить деп, қысқа мерзімді жоспарыңызды немесе осы интернеттен алынған сілтемелерді, жалпы қандай ақпаратты өзіңіздің жұмысыңызда айтасыз, соның барлығын жүктеп, осыларда маған презентация жасап бер десеңіз, өзі генерация жасап, сізге дайын слайдты ұсынатын болады. Міне, біздің презентациямыз дайын болды. Қазір жүктеп алайын. Мен қазір PDF форматында алайын. Міне, қараңыздар, маған 14 беттік шығарма желісі бойынша дайын слайдты азғантай ғана уақытта шығарып берді. Міне, тақырыбы көшпенді рухы, тұлпар табиғаты және тағдырлы жеңіс жайлы эпостық жыр. Зарлық пен үміт. Сосын бұл жай ғана презентация жасап бермейді, өзі талдап береді. Міне, шөл иесі сұңқар қияқсыз, ешнәрсе көрмейтін өткенім бе тұяқсыз деп шығармадан үзінді алып отыр. Жас жолбарыстың алғашқы қадамдары. Міне, 6 жаста не болады? Шығармада, шығарма желісі бойынша не жазылып жатыр, соның барлығы. Тұлпардың бапталу технологиясы, міне, Тайбұрылдың сыры. Қараңыздар, мынаны оқушыға көрсетсек, ол талдап әдемі қылып істейді ғой. Сіз қаншалықты PowerPoint-ты презентацияны жасауды білем десеңіз де,
дәл бұлай жасауға ұзақ уақытыңыз кетеді ғой. Оның үстіне, егер сіз жеткілікті деңгейде дәл осылай меңгерсеңіз, бұрында мен презентация жасауға 2-3 күнімді арнайтын едім. Біріншісінде жасайсың, келесі күні ұнамай қалады, әр детальді қоясың, ойластырасың деген сияқты. Дизайнның әдемі болып шыққанын қалайсың деген сияқты. Міне, мына жерде құртқаның ескертуі, қараманың намысы, екеуінің түсінбей кереғары пікір болғандағысын найзағай сияқты қылып белгілеп қойғанда, бұл дейтін оқушыға кәдімгідей өтеді. Міне, қазан ханды жеңуі. Қараңыздар, барлығы оқиғаның ажағындағы дизайн оқиғаның кадрына сай келіп жатыр, әдемі бұл. Тұлпардың сүрінуі, батырдың дәрменсіздігі, қапиядағы тұтқын, міне, керемет. Қарлыға сұлудың көмегі келеді ғой құтқаруға. Қаһарманның қос тірегі архитектор және құтқарушы дейді. Міне, мынаның барлығын жеке-жеке оқысаңыз, күшті кәдімгідей. Қара аспанның күйреуі, батырдың оралуы, міне. Кек және қайта жаңғыру, алшағырды жеңуі. Ұрпақ жалғастығы және жырдың түйіні. Бөгенбай батыр дүниеге келеді ғой, баласы. Міне, сонымен шеңбер тұйықталады. Жаңа өмір, міне. Қобыланды мен Құтқадан Бөгенбай есімді ұл дүниеге келеді. Қобыланды Қарлығаның еңбегін бағаламағандықтан өкпелеп кетіп қалады. Жылдар бойы жалғыздықта тау жайлайды. Ер жеткен Бөгенбай Қарлығаны іздеп тауып, анасына құрметтеп елге қайтарады. Қобыланды Қарлығамен қосылады. Дастандағы дау-дамайлар ұрпақтың даналығы мен татулықтың арқасында бейбітшілікке ұласады. Жырдың концептуалды моделі қаһармандық экожүйесі дейді. Қараңыздар, қалай бізге талдау жасап беріп жатыр. Міне, қорытындылай келгенде, Қобыланды батыр ұлы даланың алтын діңгегі. Бұл жыр тек батырдың жауды жеңген хикаясы емес, бұл қазақ халқының ерлікке, әйел даналығына, тұлпар қасиетіне және ұрпақ жалғастығына деген мәңгілік құрметінің коды. Жырдың өзегі отанды қорғау мен ұлттық тұтастық. Дәл осылайсыз кез келген тақырыбыңызға презентацияны дайындай аласыз. Мен жырдың толық нұсқасын салып жібердім, маған іріктеп дәл осылай маңызды жерлерін алып 14 бетке сыйдырып берді. Керемет емес пе? Қысқа мерзімді жоспарларыңызды салып жіберсеңіз, осылай әдемі қылып бірінші тапсырма дескрипторы деп жасап беретін болады. Игіліктеріңізге жарасын. Пайдаланып жатсаңыздар, пікірде міндетті түрде жазып кетіңіздер. Мен де еңбегімді бағалап жатқанына қуанып, одан да жақсы дүниелерді көрсетуге шабыт алайын. Рахмет. Ақпаратым пайдалы болды деген сенімдемін. Каналға тіркеліп қойыңыздар. Рахмет, сау болыңыздар.